Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйелері. Оқу мақсаты екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйелерінің шешімі реттелген сандар жұбы болатынын түсіну. Күтілетін нәтиже екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесінің шешімі не екенін біледі және түсінеді, екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесінің шешімі сандар жұбы екендігін түсінеді. Бағалау критерийлері екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесінің шешімі ұғымын білу және түсіну, екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесінің шешімі сандар жұбы екендігін түсіну. Өткенді қайталау үшін мына сұрақтарға жауап берейік. Қандай теңдеуді бір айнымалысы бар сызықтық теңдеу деп атайды? Қандай теңдеулер мәндес теңдеулер деп аталады? Теңдеудің қандай қасиеттерін білесіндер? Теңдеулерге негізгі ғылыми еңбектерін арнаған қазақтың қандай ғалымын білесіндер? Бала мектепке бару үшін сағат 7:57-де үйінен шығады. Мектеп оның үйінен 500 метр қашықтықта орналасқан. Сабақ 8-де басталады. Ол кешігіп қалмас үшін жолдың бір бөлігін жүгіріп өтеді. Бала мектепке 8:00-де жету үшін жолдың бір бөлігін секундына 5 метр жылдамдықпен жүгіріп өтеді де, қалған бөлігін секундына 3-5 метр жылдамдықпен жүреді. Бала жүгіріп өткен жолға қанша уақыт жұмсайды? Т1 оның жүгіріп өткен уақыты, және Т2 оның жүріп өткен уақыты болсын делік. Сонда біз екі айнымалысы бар теңдеу аламыз. Сонымен қатар, бізде екінші теңдеу де бар. Бала мектепке жету үшін 3 минут жұмсайды. 3 минут 180 секундқа тең. Ақырында бізде екі теңдеу пайда болады. Енді Т1 тең 60 және Т2 тең 120 теңдіктері екі теңдеуді қанағаттандыратынына көз жеткізейік. Сонымен бала жүгіруге 60 секунд немесе 1 минут жұмсайды. Ал қазір дәптерімізді алып, тақырып бойынша есептер шығарамыз. Бірінші тапсырма, артығын алып тастаңыз. Бірінші топтың тапсырмасы, Y-тен X-1, Y-тен 3X-1. Түзулерінің графиктерін салыңыз, екі түзудің орналасуын анықтаңыз, түзулер қиылысса, онда түзулердің қиылысу нүктесінің координатасын анықтаңыз. Жауабын тексер. Бірінші топ үшін жүйе былай белгіленеді. Жүйе Y-тен X-1, Y-тен 3X-1, немесе түрлендіру арқылы жүйе X-Y-тен 1, 3X-Y-тен 1 теңдеулер жүйесін аламыз. Олай болса, X-тен 0, Y-тен -1 сандары жүйенің шешімі деп аталады. Екінші топтың тапсырмасы. Y-тен -3.5x-6, -7x-y-тен 12. Графиктерін салыңыз, екі түзудің орналасуын анықтаңыз, түзулер қиылысса, онда түзулердің қиылысу нүктесінің координатасын анықтаңыз. Жауабын тексер.
екінші топ үшін жүйе былай белгіленеді. Жүйе y-тен -3.15x-6, -7x-2y-тен 12, немесе түрлендіру арқылы жүйе -3.15x-6, -7x-2y-тен 12 теңдеулер жүйесін аламыз. Бұл жүйедегі екі түзу бір-бірімен беттесетін болғандықтан жүйенің шексіз көп шешімдері бар болады. Үшінші топтың тапсырмасы. Y-тен x-1, y-тен x+5 түзулерінің графиктерін салыңыз, екі түзудің орналасуын анықтаңыз, түзулер қиылысса, түзулердің қиылысу нүктесінің координатасын анықтаңыз. Жауабын тексер. Үшінші топ үшін жүйе былай белгіленеді. Жүйе y-тен x-1, y-тен x+5, немесе түрлендіру арқылы жүйе x-y-тен 1, x-y-тен 5 теңдеулер жүйесін аламыз. Бұл жүйедегі екі түзу бір-біріне параллель болғандықтан жүйенің шешімі болмайды. Және ол былай белгіленеді. Екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесінің шешімі деп, жүйедегі әрбір теңдеуді тура теңдікке айналдыратын сандар жұбы алынады. А тобына номері 4-ші, Б тобына номері 5-ші, С тобына номері 6-ші есептер. Сергіту сәті. Тақтада берілген адасқан әріптерден қандай сөз шығатынын табыңыз. Бірінші сөз теңдеу, екінші айнымалы, үшінші сызықтық, төртінші жүйе, бесінші сандар жұбы. Жарайсыңдар оқушылар, барлық сөзді дұрыс таптыңдар деп ойлаймын. Қалыптастырушы бағалау жұмысы, номері 7-ші есеп, теңдеулер жүйесінің шешімін табыңыз. Бірінші, жүйе 3x+y-9, x-2y-10, екінші жүйе 4x-3y-12, 2x+3y-18. Оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылау үшін нені білдім, нені үйрендім, нені толық түсінбедім, және немен жұмысты көп жасауым керек, осы бойынша өздерінің тақырыптан түсінгендерінді жазыңыздар. Үйге тапсырма номері 1-ші және 2-ші есептер. Оқушылар, бүгін біз екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесінің не екендігін білдік, екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесінің шешімі сандар жұбы екендігін түсіндік. Және біз бүгін қойған өз мақсатымызға жеттік деп ойлаймын. Қатысқандарына рахмет, сабақ аяқталды, сау болыңыздар!